Эфирда Дагыстан радиосы. Амансыңызба, үңізге яқшылық аяулы радио тыңлаушылар. Бүгін 4 март, юма күн, заман 11:25. Дагыстан радиосының нұғай редакциясы өзінің кезекті сөйлеуін басылайды. Эфирда соңғы хабарлар. Россияншылардың көбісі, олай дегеніміз 76%-ті юықтағы президентлік сайлауларда Россияның президенті Владимир Путиннің кандидатурасын яқламаға болаяқ деген мұрат бар. Сосы сан 2012 жылдың октябр айынан алып 40%-ке өскен болып көрінеді. Оны Ямағат ойын үйрену бойынша саулай россиялық орталығындағы көрсеткішілер шайытлайды. Социологтардың білдіруіне көре, әлігі вақытқа Путин үшін тауыс бермеге сүймейт ағаларының саны 15%, тағы да 11%-ті сосы сұрауға тесі яуабын беріп болмайды. Ақтарумен келісі болып, Путиннің кандидатурасын яқлаудың өсуі бәрі де социал-демографиялық көпілермен белгіленеді. Айтып озайық, оның ақында сұрау Россиядың 130 ауыл жерлерінде яшайтаған 1,6 мың адамдардың арасында 22-24 январьде өткірілген. Дағыстанның басшысы Рамазан Абдулатипов Россия Федерациясының президентінің Сырт Кавказ федералық округындағы полномочный вәкілі Сергей Меликовтың, Емқорқынышсыздық советінің жетекшісі Николай Патрушевтің жетекшілік астында өткерілген Нальчик қаласындағы Россияның қорқынышсыздық советінің жиынында ортақшылық еткен. Жиынның барысында туристік жорығының қорқынышсыздығын қанағатлауға, солай оқ Сырт Кавказ федералық округының регионларында тамақ азы қорқынышсыздығын қанағатлаудың негізінде өкіметтік политикада яшауға шығаруға бағыстаған сұраулар ортаға салынып қаралды. Өзінің сөзінде Николай Патрушев айтылған регионда қорқынышсыз қала деген жорықты кіргізтуде арт қалулар барлығы сезілет ағанын белгілеп кетті. Жиында Россия Федерациясының Сырт Кавказ істері бойынша министрі Лев Кузнецов, Россия Федерациясының генералық прокурорының орынбасары Иван Сидорук, Россия Федерациясының ішкі істер министрінің бірінші орынбасары Александр Горовой, Россия Федерациясының ауыл хозяйство министрінің орынбасары Елена Астраханцева, Роспотребнадзор жетекшісі Анна Попова, солай оқ, Сырт Кавказ федералық округы бойынша субъектілерінің басылары қатынасқанылар. Дағыстанның МФЦ орталықларының базасында Россия Федерациясының кішке ем орта еплеушілік корпорациясының әжетлері мен пайдаланмаға болады. Оның ақында республикалық көп есікті әжет бітіру орталығынан білдіреді. Білдіруге көре, кішке ем орта еплеушіліктің корпорациясының әрекетіне қаратылған мәнелі сұраулар бойынша Россия Федерациясының субъектілерінің тоқтастыру ейінің барысында тиесілі ел картасы қабыл етілінген. Байланыстың көрсету конференциясының негізінде өткерілген шарада кішке ем орта еплеушілікті өстірудің департаментінің вәкілдері, регионлардың сауда промышленность палаталарының етекшілері, солай оқ, Россия Федерациясының субъектілерінің өкімет власт органларының бизнесті яқлаудың жауаплы вәкілдері қатынасқанылар. Дағыстан правительствосының вице-премьері Гасан Идрисов толтырушы власт органларының етекшілерінің ортақшылық етуімен яңы индустриализация деген Дағыстан Республикасының өсуінің оңайлы проектінің сорауына бағысланған жиын өткерді. Енді аша келе Гасан Идрисов елғанларға көрсетілінген проект Дағыстан промышленностінің өсуінің барысын тездестіруге, емяңы производствалар түзуге қаратылғанын ашқыландырды. Оннан басқалай болып, ейінің барысында ДАК дизель заводына яңы алатларды еткерімі байланыслы базылас өткермеге кереге ақында да сөз көтерілді. Ейінді құрылыс, архитектура, Емтұра коммуналы хозяйство министрі Ибрагим Казибеков, Дағыстан Республикасының көлік, энергетика, байланыс министрінің орынбасары Муртузали Гетинасулов, өзгөлі яваплы адамдар ортақшылық етті. Қарала таған сұрау бойынша тиісті қарар алынды, жауаплы адамдарға тапсыру да етілінді.
Дагыстан правительствосының председателі Абдусамат Гамидов республиканың қала округларының басыларының ортақшылық етуімен дейін өткөрді. Онда 2013-2017 жылларда осал ем аумаға тұратаған тұрақ фондынан гражданларды көшірудің программасын яшауға шығару бойынша ем көп шарлақлы үйлерден ортақ мүліктің капиталық ремонты үшін ақша үйу бойынша сорау ортаға салынып қаралды. Енің ісін аша келе премьер-министр 2014-2015 жылларда омрамаға тұратаған үйлерден яшаушыларды көшірудің программасын яшауға шығарудың рамкасында бірнеше муниципалық түзілісілерде ерес-тұрыс мәселелері шешілмей қалатағанында тоқталды. Сондайларының сырасына Махаш қаласы, Емдербент қаласы кіретағанын ашқыландырды. Соның үшін Россия Федерациясының президентінің указы ерінде қалатағанын бәріңізде аңламаға керексіз. Сонымен муниципалық түзілісілерінің басылары үйкен яваплылық сезіп, сосы программады еріне еттірмеге керекли екенін ашқыландырған. Олар өз ерлерінде гражданларды яңы тұраққа көшіру үшін тұрақтың құрылысын бардырмаға борышқылар деген. Қаралатаған сұрау бойынша шығып сөйлеулер болды, МЕ-нің тамамын Абдусамат Гамидов келтіре келе, яваплы әдімлерге тапшыруда етті. Айтып озайық, сосы сұрауды ортаға салып қарауда Дағыстан Республикасының правительство председателінің бірінші орынбасары Рамазан Алиев, вице-премьерлер Раюдин Юсуфов, Емгасан Идрисов, Дағыстан Республикасының бірнеше министерстволарының емведомстволарының етекшілері, қала округларының басылары ортақшылық етті. Спорт. Бабайурт районында өткөрүлгөн Дагыстандын чемпионатында Дагыстандын ауыр шеккили спортсмендери Сырт Кавказ федералдык округунун чемпионатына бараякларды белгилеген. Онун акында республикабыздын физический культура эм спорт боюнча министерствосунун пресс орталыгы билдиреди. Билдирүүгө көрө чемпионатта 100ге жуук спортсмендер ортакчылык эткен. Булардын арасында калай эр кисилер, солай ок кыска аяктуулар да болгон. Сөйтүп, бірінші орынға ер кісілер арасында Эмран Агагюлов, Далгат Мусанабиев, Адам Азиев, Улыби Бибулатов, қысқа аяқтылар арасында Джамиля Магомедова, Фатима Умаханова, Мадина Баймурадова шыққанлар. Ендігісі олар Қабарты Балқар Республикасының Тырнауыз қаласында 26 марттан алып, 30 мартқа дейін өткөрілген Сырт Кавказ федералдық округының чемпионатында ортақшылық етеетлер. Ауа әлдері қалай болайық екен? Дағыстанның гидромет орталығы білдіре таған кепте бүгін республикамыз бойынша ауа ашық болытлы. Күндіз ауадың елілігі 11, емкеште 6 градусқа кетіп барайық. Ел асылында күнбатардан алып еседі, ем оның күшілілігі секундада 3 метрге етеді. Дымқылық 83%. Күн көзінің тууы 6 сәт 17 дақиқада, ем оның оңуы 17 сәт 45 дақиқада. Сонымен күннің ұзынлығы 11 сәт 27 дақиқаға етпеге амалы. Теңізде судың елілігі 8 градус. Біз соңғы хабарларды бердік. Оныман сізді таныс еткен Зафира Магомедова.